қазақтың батырлығына басқа ұлттардың батырлығы жетіп жете бермейді. Мысалы, тарихы ғой мынау, Талғат Бегелден. Міне, батырды болсын айтуға болады. Бегелдендер өзінің батырлығын аспанда, жерде емес, аспанда жүріп 300 рет қайталаған адам. Қасым аға көзі тірісінде замандастарының ерлігін тамсана әңгімелейтін, ал өзіне келгенде ерлік істерімді батырлық деп санамаймын деуден жалықпайтын. Сұрапыл соғыста қан кешіп, қару мен қаламды қатар ұстаған қаһарман ұлдың ұрпағына да айтары көп еді. Ұлттық арна арқылы әрдайым сүбелі ойлармен, қызықты естеліктермен бөлісіп отыратын. Арпат тауы біздің Алатау сияқты биік тау ғой, орманды тау, басынан бұлт кетпейтін, жаңбыр кетпейтін. Міне осы ауыр айының қолайсыздығынан 60 адамның 53 адамы қаза тауып кетті, дағы біз аман есен жерге 7 адам түстік. Бұл кісінің өзіне ұнайтын, басқа ешбір атаққа, теңеуге теңгермейтін, өзіне ғана жарасатын, бойына сыйымды аты жөні бар. Ол атақ партизан жазушы Қасым Қайсенов. Ахат Жақсыбаев. Жас кезімде керемет, нәзік жанды ақын адам боладым. Жас кезімде. Әр нәрсеге жаным ашитын, әр нәрсені аяйтын. Жәлгесі кішкене бала кезімде далада жатқан бір кішкентай ағашты аяп, түнде қорқатып, қойныма тығып алып кеп, үйге өзіммен бірге былай тығып өзім қасымда ұстайтынмын. Қасым аға өзінің бүкіл болмыс бітімімен батыр болып жаратылған жан еді. Мұның өзі оның әрбір іс әрекетінен көрініп тұратын. Ел тәуелсіздігін қуана қарсы алған ол әрбір табысымызға шаттанып, әрдайым өзінің турашыл, ақсақалдық пікірлерін ортаға салып отыратын. Қайсеновтың өмір шындығына негізделіп жазылған тамаша кітаптарын жастарымыздың әлденеше буыны қызыға оқып ержетті. Мұның өзі олардың отан сүйгіш, батырда батыл болып өсуіне ықпал еткені күмәнсіз. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қарапайымдылығымен, қайсарлығымен талайды тәнтеткен қазақтың қаһарманы Қасым Қайсенов тұлғасы біз үшін өрлік пен ерліктің, азаматтық пен жоғары парасаттылықтың өлшемі. Ұлттық арнаның бейне қорында сақталған Қасым Қайсенов бейнесінің ешбір заманда маңызын жоймасанық, ер есімнің ер есінде мәңгі сақталады.